Атырауда энергетика саласындағы әйел көшбасшылығы Эмба білім беру бағдарламасы ашылды. Софи Өтебаев атындағы Атырау мұнай және газ университетінде өткен салтанатты іс-шараға оңтүстік Африкадағы G Global өкілдігінің басшысы Тембекеле Мандела қорының бас директоры Нделека Мандела қатысты. Энергетика саласындағы әйел көшбасшылығы Эмба бағдарламасы елдегі гендерлік тепе-теңдікті қамтамасыз етуге үлес қоса отырып, Орталық Азия мен Қазақстанда алғаш рет ашылып отыр. Бағдарлама Қазақстанның энергетика саласындағы маңызды әлеуметтік және экономикалық мәселелерді шешуге дайын табысты елдердің кәсіби қоғамдастығын қалыптастыруды көздейді. Қазір әлем бойынша әртүрлі салада елдердің рөлі жоғары. Қазақстанда, оның ішінде Атырау облысында да ілгерілеуді байқадым. Көптеген жоғары лауазымда елдердің бар екенін көріп, қуанып отырмын. Африкамен салыстырғанда мұнда жастар мен әйелдердің дамуына мүмкіндіктер жасалған. Бұл адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға жол ашады деп ойлаймын.